Батыс қазақстандық жастар облыс тұрғындарын су тасқынынан зардап шеккен отандастарымызға көмек беруге шақырды. Еріктілер көшеге шығып, хабарламалар іліп, жиналған киімдерді сұрыптауда. Қала тұрғындары бұған қоса көрпе жастық, тұрмыстық бұйымдар мен азық-түлікке дейін әкелуде. Бұл жұмыстарға жоғары оқу орындарының студенттері де белсенді атсалысуда. Үндеуге байланысты Ақжай өңіріндегі бірқатар кәсіпорын су тасқынынан зардап шеккендерге қаржылай көмек беруді ұйғарыпты. Тек қана Батыс қазақстан облысының тұрғындары емес, сонымен қатар мекемелердің қызметкерлері өздерінің жаңағы көмектерін созуда. Сонымен қатар жастарымыздың, ерікті жастарымыздың саны артуда, себебі жастарымыз бұл жаңағы елге түскен жаңағы ауыр жағдайды түсініп, соның барлығын өздері саралап, бүгінгі таңда өздері жаңағы топ-топ болып, өздерінің жаңағы ақшаларын жинап, соған заттар сатып алып көптеп келуде. Атырау облысынан қарағандылықтарға арналған қайырымдылық көмек жолға шықты. Тасқын зардабын тартқан отандастарымызға мұнайлы өңірден 70 тонна азық-түлік пен киім-кешек және тұрмыстық заттар тиелген автокеруен жолға шықты. 10 тонна, 13,5 тонна қант, 3 тонна макарон өнімдері мен 3000 дана ет пен балық консервілер және басқа да азық-түлік. Қайырымдылық шарасына облыстағы ондаған мекеме кәсіпорын, сауда орталықтары мен іскерлер атсалысты. Облыс бойынша 7 жерде қарағандылықтарға көмек жинау орындары жұмыс істеуде. Одан басқа керек жарақты судан жардап көріп атқан адамдарға резин етіктер, одан басқа үй тұрмысына керекті кілемдер салынуда. Автокеруен біздің есеміз бойынша сәрсенбіге сонда болу керек.